Өскеменде түрлі техникалардың гидравликалық күшейткіштеріне қажет бөлшектер мен құрылғылар шығаратын зауыт жұмысын бастады. Осы сала мамандарының айтуынша, резиналарды жоғары температурада балқыту арқылы түрлі пішіндер шығаратын мұндай кешенді жобаның Қазақстанда әзірге баламасы жоқ. Жаңа технологиямен өз елімізде жасалған өнімдерге зауыт фабрикалардан тапсырыс түсе бастады. Жаңа өндіріс күніне 400-ге жоқ бөлшек шығарады. Сақина, білек және қайырмалы редекторлар металлургиялық және кен қазуда қолданылатын құрылғылардың бөлшектері. Бұлардың бәрі де шетелдікімен сәйкестендіріліп, отандық құрастырушылар сапасын арттыра отырып жасаған. Кез келген бөлшекті жасауға мүмкіндігіміз бар. Көлемі мен пішінін белгілеп, арнайы бағдарлама көмегімен автоматты жүйеде қысқа уақытта шығарамыз. Нәтижесінде шетелде темір немесе мыстан жасалған бөлшектің бағасынан біздікі 2-3 есеге арзан. Шағын ғана кәсіпорында санаулы ғана адам жұмыс істегенімен атқаратын қызметтері өте ауқымды. Резиналарды балқыту арқылы түрлі пішінде шығарылған ірілі ұсақты бөлшектер барлық салада қолданылады. Мынау кен орындарында жұмыс істейтін техникалардың гидравликалық күшейткіштерге арналған әртүрлі бөлшектері. Бұрын бұндай бөлшектерді шетелден арнайы тапсырыспен алдырылса, қазір өз елімізде өндіріледі. Еуропа елдерінде мыстан жасалған мынандай бөлшектің нарықтағы құны 220 мың теңге тұрады. Ал өз елімізде екатал деп ататын шикізаттан жасалған бөлшектің құны ары кетсе 110 мың теңге тұрады. Мәселен, Еуропада өндірілген бұл құрылғы 220 сағат жұмыс істесе, өз еліміздегі өндірісте ол 400 сағаттан астам жұмыс істейтіні дәлелденді. Кәсіпорынның құрылғанына жарты жыл болса да 1 миллионнан астам бөлшек шығарып үлгерген, өнімге тапсырыс негізінен отандық ірі компаниялардан түседі. Біз өндірген өнімдерімізді негізінен өз еліміздің нарығына ұсынамыз. 60%-ға жуығын Тау-кен металлургиялық өндірістер алады. Тағы 30%-ына түрлі кәсіпорындардан тапсырыс түседі. Өскемендегі металлургиялық кешен бөлшектерге басты тапсырыс беруші, өйткені өндіріс үшін отандық тауарды тұтыну бағасы арзан әрі сапалы. Оған қоса жеткізуге де уақыт көп кетпейді. Қазақстандық үлесті арттыруда біз түрлі кәсіпорындармен әріптестік байланыс орнаттық. Ал гидравликалық күшейткіш бөлшектерін шығаратын бұл компанияның тауарларын үздіксіз сатып алып келеміз. Әзірше шағын зауыт 50 миллион теңгенің тапсырысына келісім жасаған. Болашақта өнім көлемін көбейту үшін жоба жетекшілері нарықта жаңа әріптестер іздестіріп жатыр. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Өскемен.